Саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күніне орай Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледжде қолдан жасалған қасірет атты дәстүрлі жиын өтті. Мақсаты жас буынға атаулы күннің маңызын түсіндіріп, қасіретті кезеңнің құрбаны болған қазақ зиялыларының есімдерін құрметпен еске алып, ұмытпауға тәрбиелеу. Жазықсыз саяси қуғын сүргін құрбандарына айналған талай тұлғалардың есімі педагогикалық колледжбен тығыз байланысты. Бүгінде білім ордасында колледж директорының бастамасымен қолға алынған тағзым бағдарламасы аясында алаш қайраткерлерінің өнегелі өмірін насихаттауға бағытталған 54 атаулы дәрісхана жұмыс істейді. Біз оқырымыздың тарихын бүгінгі өскелең ұрпаққа жадында сақтау үшін, тарихымызға құрметке тәрбиелеу үшін, мақсатын тәрбиелеу үшін атаулы кабинеттер, оқу дәрісханалары бізде жұмыс жасайды. Қазақ зиялыларының есімдері берілген дәрісханаларда кіші ғылыми зерттеу орталықтар жұмыс жасайды. Мұнда студенттер оқуды бітіргенше дәрісханаға есімі берілген белгілі бір тұлғаның өмірін зерттеп, үгіт насихат жұмысын жүргізеді. Жиын барысында қатысушылар саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алып, рухтарына тағзым етті. Біз жастар, Мағжан атамыз сеніп кеткен жастармыз. Алихан атамыз айтқандай, тірі жүрсем қазаққа қызмет қылмай қоймаймын деген. Біз сол идеологияны қолданып, қазаққа қызмет етуіміз керек. Саясаттың құрбаны болып, қуғын сүргінге ұшыраған ата-бабалардың ақтаңдақ тарихы әрбіреуімізге сабақ және болашаққа бағдар болуы тиіс дейді колледж ұстаздары. Гүлназ Қаукен, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.